Украинада не болып жатыр? Оқиғалар хронологиясы. 21 ақпан күні Ресей Федерациясының президенті Владимир Путин ДХР және ЛХР тәуелсіздігін тану туралы жарлыққа қол қойған болатын. Келесі күні мемлекеттік дума мен Федерация кеңесі республикалармен достық және ынтымақтастық туралы шарттарды ратификациялады. Алайда 23 ақпанда жағдай шиелене түскен болатын. Украина мен Ресей арасындағы жағдай туралы қазірге дейін не белгілі? 23 ақпан. Украинада төтенше жағдай енгізілді. Юниан мәліметінше, кешеде Украинаның ұлттық қауіпсіздік және қорғаныс хатшысы Алексей Данилов елдің барлық аймағында төтенше жағдай режимі енгізілетінін мәлімдеді. Даниловтың сөзінше, төтенше жағдай режимі 30 күнге созылады. Қажет болған жағдайда Украина президенті оны тағы да 30 күнге соза алады. Алексей Данилов төтенше жағдайдың жариялануы украиналықтардың өміріне түбегейлі әсер етпейтіндігін атап өтті. Яғни, бұл қоғамдық тәртіп пен нысандарды түзету, кейбір қоғамдық көліктің қозғалысының шектелуі болуы мүмкін. Одан бөлек, кейбір адамдардың құжатын тексеруі де әбден мүмкін. Даниловтың сөзінше, коменданттық сағат қажет болған жағдайда Ресей тарапынан агрессия күшейген жағдайда кейбір аймақтарда жариялануы мүмкін. 23 ақпан. Зеленский запастағы әскери қызметшілерді шақырту туралы жарлыққа қол қойды. Сол күні Украина президенті Владимир Зеленский Ресей тарапынан әскери қауіптің артуына байланысты запастағы әскери қызметшілерді шақырту туралы жарлыққа қол қойды. Мен ерекше кезеңде запастағы әскери қызметшілерді шақырту туралы жарлыққа қол қойдым. Біз тек жедел резервке жатқызылатын азаматтар туралы айтып отырмыз. Біз Украина армиясының жедел орталығы барлық мүмкін өзгеріске дайындығын арттыруымыз керек деді Зеленский өзінің үндеуінде. Украина басшысы жалпы мобилизацияны жариялаудың қажеттілігі жоғын атап өтті. 23 ақпан. Путин Ресей мен Украинаның қарым-қатынасын қалыпқа келтіру үшін үш шартты атады. Путиннің сөзінше, біріншіден Севастополь мен Қырымда тұратын адамдардың ерік-жігерін тану. Екіншіден, Ресей Украинаның НАТО құрамына кіруіне қарсы, себебі Ресей Федерациясы басшысының сөзінше, бұл Ресей үшін қауіпті. Үшіншіден, бұл енді өзекті емес, бірақ Донбастағы проблеманы бейбіт жолмен, келіссөздер мен Минск келісім арқылы шешу керек деді Путин. 23 ақпан. Трамп ДХР және ЛХР тәуелсіздігі туралы өз пікірін білдірді. Бұл туралы ақштың экс-президенті Дональд Трамп Declare Travis and the Back Sexton Show подкастында білдірді. Оның сөзінше, Трамп президент болып қалғанда мұндай жағдай болмас еді. Экс-президент Путинді жақсы танитынын, олардың қарым-қатынасы жақсы екенін айтты. Мен оған ұнайтынмын, ол да маған ұнайтын. Ол өзінің елін жақсы көреді. Түсінесіз бе? Ол Украинаны қалайтынын үнемі білетінмін. Бұл туралы онымен сөйлескен болатынмын. Мен оған, сен бұлай жасай алмайсың, сен олай жасамайсың деп айтатынмын, бірақ соны қалап тұрғанын білетінмін. Біз ол туралы кеңірек сөйлескен біз деді Трамп. 23 ақпан, Эрдоған Путинмен телефон арқылы сөйлесті. Екі ел басшылары Украина төңірегіндегі жағдайды талқылады. Эрдоған, Түркия Украинаның егемендігі мен аумақтық тұтастығын бұзуға бағытталған қадамдарды мойындамайтынын және бұл Анкараның түбегейлі ұстанымы екенін айтты. Түркия басшысы нәтижелерге Минск келісімдегі негізінде қол жеткізу қажет екенін атап өтті. Оның айтуынша, бар проблемалардың күрделенуі, әсіресе әскери қақтығыс ешкімге пайда келмейді. 24 ақпан. Украина премьері Кремльдің Қырым мен НАТО туралы талабына жауап берді. Украинаның премьер-министрі Дей Шмигаль Ресей Федерациясының басшысы Владимир Путиннің талаптарына қатысты жауап берді. Украина тәуелсіз, егемен ел ретінде және мен еліміздің премьер-министрі ретінде бұл мүмкін емес. Талаптардың көбі бұл шарт, ол ультиматум емес. Путин айтқан шарттар деді Шмыгаль ICTV телеарнасындағы «Свобода слова» бағдарламасында. 24 ақпан. Зеленский ресейліктерге үндеу жасады. Украина президенті Владимир Зеленский 24 ақпанға қараған түні Ресей азаматтарына орыс тілінде видео үндеу жасады. Зеленский Украина халқы бейбітшілікті қалайды деп сендірді және ресейліктерден соғысқысы келе ме деп сұрады. Мәлімдеменің толық мәтінін Украинская правда жариялады. Бүгін мен Ресей Федерациясының президентімен телефон арқылы сөйлесуге бастамашы болдым. Нәтижесі тыныштық. Тыныштық Донбасста болу керек. Сондықтан бүгін мен Ресейдің барлық азаматтарына жүгінгім келеді. Президент ретінде емес. Мен Ресей азаматтарына Украина азаматы ретінде жүгінемін. Сіз бен бізді 2000 шақырымнан астам орташ шекара бөліп жатыр. Оның бойында бүгінде сіздердің әскер. 200 мыңға жуық сарбаз, мыңдаған әскери көліктер тұр. Сіздердің басшылық олардың басқа елдің аумағына қарай қадамын мақұлдады. Бұл қадам Европа құрлығындағы үлкен соғыстың басталуы мүмкін. Орыстарға соғыс керек пе?
Мен бұл сұраққа шынмен жауап бергім келеді. Бірақ жауап сіздерге байланысты. Ресей Федерациясының азаматтары, назарларыңызға рахмет деді Украина президенті Владимир Зеленский. 24 ақпан. Путин Донбасста арнайы әскери операцияның басталатынын мәлімдеді. Ресей президенті Владимир Путин ресейліктерге арнайы үндеуінде Донбасста арнайы әскери операция басталатынын мәлімдеді. Путин Ресейдің жоспарында Украинаны оккупациялық жоқ екенін атап өтті. Сонымен қатар Ресей Федерациясының басшысы Ресейге қауіп төндіруі мүмкін ішкі күштерге үн қатты. Оның сөзінше Ресейдің жауы көп күттірмейді. 24 ақпан. Киев пен Харковте атыстар естіледі. Бұл туралы CNN тілшісі тікелей эфирінде хабарлады. Ол дәл сол уақытта Харковте болған. Одан бөлек украиналық бұқаралық ақпарат құралдары Киев, Краматорск, Одесса, Харьков, Бердянск сонымен қатар Киевтегі Борисполь әуежайы маңында атыс естіліп жатқан хабарлады. 24 ақпан. Байден мәлімдеме жасады. АШ президенті Джо Байден Украина халқы Ресей күштерінің себепсіз шабуылына ұшырағанын мәлімдеді. Қарапайым халықтың өліміне себеп болған шабуылдарға Ресей ғана жауапты деді АШ президенті. Байден АШ одақтастарымен бірге Ресейге қарсы ұжымдық және батыл жауап беретініне сөз берді. Әлем Ресейді жауапқа шақырады деп баса айтты ол. 24 ақпан. Зеленский Украина аумағында әскери жағдай жарияланатынын айтты. Украина президенті Владимир Зеленский бүкіл елде әскери жағдай жарияланған мәлімдеді. Бұл туралы Украина басшысы Донбасста Ресейдің арнайы әскери операциясы басталғаннан кейін Instagram әлеуметтік желісіндегі видеодан дөде мәлімдеді. Бүкіл ел аумағында әскери жағдай жариялаймыз. Бір минут бұрын мен президент Байденмен сөйлестім. АҚШ халықаралық қолдауды жинай бастады. Біз тыныштық сақтауымыз қажет. Мүмкіндігінше үйде болыңыздар. Украинаның барлық қауіпсіздік және қорғаныс секторы жұмыс істейді. Дүрбелең туғызбайық. Бәріне дайынбыз және бәрін жеңеміз. Өйткені біз Украинамыз деді Зеленский өзінің видеоінде. Сондай-ақ саясаткер Ресейді елдің әскери инфрақұрылымына соққы берді деп айыптап, қауіпсіздік кеңесінің шұғыл отырысын шақыру туралы шешім қабылдаған. Желіде Ресей-Украина шекарасындағы жарылыстардың видеосы тарады. Жергілікті тұрғындар Ресей мен Украина шекарасындағы бір қатар қалада жарылыс болғанын мәлімдейді. Ресейдің Белгород қаласының тұрғындары жарылыс болып, жаңғырығы бүкіл қалаға естілгенін айтты. Болжам бойынша жаппай өрт жүйесінің іске қосылуынан шыққан дыбыс. Сондай-ақ, желіде куәгерлер түсірген кадрларда кеңінен тарап жатыр. Сондай-ақ, әлеуметтік желілерде Донецк облысындағы Украинаның Мариуполь қаласында жарылыс болғаны жарияланды. Украинаның Сумы облысы, Краснополь ауылының тұрғындары да дәл осындай жағдайға куә болған. 24 ақпан. Украинаның сыртқы істер министрлігі Ресейдің толыққанды шабуылы туралы мәлімдеді. Ресей Украинаға толыққанды шабуылды бастады. Бұл туралы Украина сыртқы істер министрі Дмитрий Кулеба твиттерінде мәлімдеді. Путин Украинаға толыққанды шабуылды бастады. Украинаның бейбіт қалаларына шабуыл жасалып жатыр. Бұл агрессивті соғыс. Әлем Путинді тоқтата алады және тоқтатуы керек. Украина өзін қорғап жеңеді. Әрекет ететін уақыт келді делінген хабарламада. Құрметті көрермендер, көршілес елдерде болып жатырған масқара жағдайға қатысты қандай пікір алып қосасыздар? Назарларыңызға рахмет. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.